Армысыз қадырлы көрермен, Жетісу арнасының эфирінде карантин хабары. Бүгінгі онлайн сұхбаттағы қонағымыз әнші Марта Төлепберген. Марта, амансыз ба? Қалдарыңыз қалай? Жақсы, аман есен, өзіңіздің қалыңыз қалай? Аллаға шүкір, бәрі жақсы. Карантин қалай өтіп жатыр? Білмеймін, карантинге үйреніп қалдық қазір. Енді еліміз аман есен осы індеттен құтылса деп отырмыз ғой. Марта, сіз қазір қызметтегі адамсыз. Қызмет барысы дәл мына карантиндік шараларға байланысты қалай өтуде? Қазір онлайн түрде өтуде бәрі. Концертті де онлайн түрде береміз. Жаңағы дайындықта да онлайн түрде бәрі болып жатыр. Әлеуметтік желі арқылы өз парақшаларыңызда концерттің барлығын онлайн беріп жатырсыздар. Өз парақшаларымызда беріп жатырмыз, сосын өзіміздің жұмысымыздың парақшасында беріп жатырмыз. Бұған дейін көрерменмен тікелей байланыста, олардың қошеметін сезіну, жаңағы олардың шапалағын естіп отырып, шабыттан тұрып, домбырамен де, гитарамен де, жаңа эстрадамен де ән төгіп жүрген әншілер үшін дәл қазіргі уақытта онлайн концерт беру қаншалықты қиын, қызық? Енді бәрібір халықтың жаңағы тірідей қошеметіне, жаңағы бетпе-бет жүздесуіне енді жетпейді ғой әрине. Енді мына жерде отырасың өзің жалғыз, әрине бір түрлі. Бірақ енді басқа түссе баспақшыл дей ма, үйренесің әр нәрсеге. Үйреніп те қалды ғой өзі қазір. Өзің жалғыз отырып, тыныш сөйлесіп, бір сырттан қараған адамды тарға енді білмеймін, ерсілеу көрінетін болар. Бірақ енді бәрі өтпейді ғой, бәрі уақытша, бәрі орнына келеді деген ойдан. Дәл қазір өзіңіз қандай сақтық шараларын жасап жатырсыз, көрермендермен бөлісе кетіңіз? Қазір енді шамамыз келгенше барынша сақтық шараларын қолдануға тырысамын. Бетпердені тастамаймын сыртқа шыққан кезде. Жаңағы антисептик дейді, спиртпен қолды қайта-қайта жаңағы шайып, кірсабынмен қолдарыңды жуыңдар дейді, сол кірсабынмен жуып, үйге шыққанда кіргенде жаңағы шамам келгенше осы үйдің тұтқаларын жаңағы сүртіп тазалап, сақтық шараларын қазір шамам келгенше қолданудамын. Өйткені сақтансаң сақтайды деген бар. Бірінші өзіміз сақтанып амалын жасағанымыз дұрыс деп ойлаймын. Иә. Енді мұның бәрін сұрап жатқаным қазіргі заманның, қазіргі біздің уақыттың ең басты сұрағы осы болып тұр. Бұл карантин қашан бітеді, мына індеттен қашан құтыламыз деген сынды. Алғашқы толқында індетке көбіміз сенген жоқпыз. Сіз де сондай пікірде болған шығарсыз. Қазір қандай ойдасыз? Мен енді сенген жоқ емес, сендім. Өйткені жан жағымдағы адамдардың бәрі ауырып бастады. Әуелі тіпті өмірден өтіп жатқандары да болды. Осы аты жаман індеттен кәдімгідей бір үрей болды, қорқыныш болды. Мен сендім. Ең бастысы сендім, сақтық шараларын барынша қолдануға тырыстым. Бұған дейін студиямен тығыз қарым-қатынаста жұмыста болдыңыздар, иә? Композитор, ақындармен бірге қазір шығармашылық қалай болып қалды? Бұған дейін көп әндердің барлығын осы тойға арнап жазатын едік. Иә, дұрыс айтасыз. Бірақ қазір маған керісінше әсер етіп жатыр бәрі. Өйткені бұрын жаңағы заманның тыныш кезінде кішкене мән бермей, сондай бір творчествоңа да кішкене сондай бір бүгін жасау керек дүниені ертең жасап дегенде, қазір керісінше творчествоға кішкене көбірек көңіл бөліп жатырмын. Әндер жазылуда қазір, жаңағы кішігірім каверлар түсірілуде. Қазір дәл қазір карантинде енді творчеством менің жақсы болып жатыр. Менің өзімнің шабытым да қалауым да өнерге деген бір ерекше әсер етіп жатыр қазір. Байқаймыз, иә, инстаграм парақшада сіз белсендісіз. Ол жерде өзіңіздің тыңдармандарыңыз бар,
жаңағы қысқа ғана әнді кавер нұсқада орындайсыз, бірақ оны халық толық нұсқасын сұрап жатып, сіз уәде беріп ертесінде, я болмаса сол аптаның ішінде толық нұсқасында беріп, әйтеуір бір жағынан халықтың көңілін аулап жатырсыз. Иә. Бізді тамашалап отырған көрермендерімізге де сол бір әніңізді ұсынсаңыз қазір толық нұсқасын. А, жақсы. Ұсынайын. Гитарамен. Иә. Енді жақсы бір лирикалық әннен айтып берейін. Қазіргі таңда осы дәл карантиннің уақытында біздің бір жақсы өнерлі жігіттеріміз бар. Жақсы дамыватыр өнерлері, жақсы бір әндер келіватыр дүниеге. Ақжол Түменбайдың сөзіне жазылған Үкітай Ерниязовтың «Іздеймін» деген әнін орындап берейін. Ал кеттік. Шанарынан көрем сенің бақыт нұрын, шарығым ау мен өзіңмен бақыттымын. Жүрегімді тербейді менің, тербейді менің әнім. Сүйгеніңе сенбейді неге, сенбейді неге жаның. Жүрегімді тербейді менің, тербейді менің әнім. Сүйгеніңе сенбейді неге, сенбейді неге жаның. Көздерімде мөлдір мұң бар, көркем беткен. Маған сені ұнайды ғой, еркелеткен. Жан нұрына байланатындай, байланатындай мұңса. Тағдырыма айналатындай, айналатындай кімсіз. Жан нұрына байланатындай, байланатындай мұңсыз. Тағдырыма айналатындай, айналатындай кімсіз. Ай, бәрекелді. Рахмет. Осы жерде әнге қатысты өмірмен байланыстырып айтатын болсақ, бір заңды сұрақ туады, Марта. Сіздің тағдырыңызға айналатындай адам кезікті ме? Оны айтпаса бола ма? Қашан? Әзірге кездескен жоқ. Енді әр күннің жүрегінде өзінің бір сүйікті адамы болады ғой. Иә. Бұйрықты күтіп отырмыз ғой. Бұйрықты күтіп отырмыз, иә. Бір сәті түскен күнде. Жақсы, сол күнге жетейік. Енді мынау ауылға қаншалықты жиі барып тұрсыз, біз білеміз. Қазір сіз Алматыдасыз. Иә, мен Алматыдамын. Қазір осы Арқа өңірінің тумасымын. Ол жерде енді ала жаздай ауылда болдым, отпускымда болдым, карантиннің уақытында болдым. Енді анашымның денсаулығы Аллаға шүкір жақсы. Енді барынша ол кісіні де кәдімгідей бір баптап, далаға шығармай, сақтық шараларын екі еселеп, үш еселеп қолданып, енді анашымды сөйтіп ұстап отырмыз. Өйткені үлкен кісілерді сақтаңыздар, үлкен кісілерге тез жаңағы індет жұғады деп сондай бір айтып жатты ғой енді. Содан кішкене енді менің анашым үлкен кісі, барынша сол мамамды сақтап күтіп жатырмыз енді. Анаңыз ауылда. Өзіңіз білесіз, құрбыңыз Гүлнұр Нұрасылова «Жалғыздық» деген ән жазды.
сіз жалғыздықтан жабыққанда кімге сырыңызды айтасыз, кіммен мұңды бөлісесіз? Негізі әр адамның өзінің жалғыздығы болады. Тіпті жаңағы қасындағы серігің болса да, сүйіктің болса да, жаңағы туған туысың болсын, ата-анаң болсын, бәрібір адамның өзінің бір жалғыздығы болады менің түсінігімше. Бір жалғыздықта қалып, ойыңды бөліп, ойыңды жинақтап, ана күнделікті тірліктен бір босайтын менің бір кездерім болады. Мен не үйде боламын, не болмаса бір сыртқа шығып кетем. Бір жалғыз дегенде анандай тікелей мағынадағы жалғыздық емес. Оңаша қалу. Оңаша қалып, мен ойлаймын, кез келген ол өнер адамында болатын сияқты, ондай бір тоқырау, күйзеліс деген сияқты. Сондай бір әр адамның өзінің жалғыздығы болатын сияқты. Мен солай бір сондай бір күй кешкен кезде көбінесе ән орындаймын. Сол жаңағы ішкі ойыма сай сондай бір нелерді, әннің жаңағы мәтіндерін тауып алып орындаймын. Сол кейде ойлап қоямын, ақын болғанымда дәл өзімнің ойымдағындай бірдеңе шығарып мүмкін орындар ма едім деп. Бірақ әттең енді ондай өнер берілмеді. Сол ән мен көбінесе ән орындап жаңағы инстаграм парақшама, фейсбук парақшаларына салып қоямын. Сонда бір кішкене де болсын адам жеңіліп қалған сияқты болып тұрады. Енді көрісіп алған адамдар оны түсінеді, былай жай адамдар білмеймін енді. Сіз Талдықорған қаласындағы облыстық филармонияда біраз жыл қызмет еттіңіз. Былайғы жұрт Марта өзіміздің қызымыз, Жетісудың қызы деп қарайды сізге. Қазір Жетісудан қол үзіп кеткен жоқсыз ба? Біздің өңірге қаншалықты жиі келесіз? Енді Алматы облысында мен бір жылға жуық қызмет еттім. Одан кейін өмірдің заңдылықтарымен, енді өмірдің ағымдарымен өзім қайтадан Алматыға кеттім. Қазір енді бәрібір Алматы облыстық жаңағы Үшқоңыр ансамбліне қызмет ауыстырған. Бұрын Құлансат ансамбліде жұмыс жасаған болатынмын. Көп жылдар бойы ашылғалы бері қазір Үшқоңыр ансамбліне қызмет етемін. Қарасай ауданы, Қаскелең қаласында. Қазір енді карантинге байланысты Талдықорған қаласына бармағалы біраз болды. Көп айтады, біз карантиннің арқасында бір жаңғырып алдық, бұрынғылардың барлығын еске түсірдік деген сияқты. Сіз қай жағынан жаңғырдыңыз? Жаңғырғанда кішкене адам бір рухани байы ма, бір сондай бір жаңғыру болды менде. Барыңның қадірін білуге, титтайда болсын бір өмірдің қысқалығын, бүгін бар ертең жоқпыз деген секілді. Сондай бір, оны білмеймін, де рухани баю дей ма, әлде жалпы өзінің әр нәрсенің қадірін білу дей ма. Білмеймін, мен көбінесе сол нәрсенің қадірін бұрын 100% білсе, қазір 200% біліп қалдық. Көз алдындағы жүрген адам дүниеден өтті деп естіп жаттық. Көз алдымызда жайраңдап жүрген адамдар қатты ауырып, жаңағы емханаға түсіп қалды деген дүниелерді көп естіп жатырдық енді. Сондай бір бардың қадірін білуді бір сол жағынан бір қатты бір түсіндім осы карантинде. Бүгін бармыз, ертең жоқпыз. Ең бастысы бір өмірде жақсы сыйласып жүргенге не жетсін деген бір ойлар келді. Жақсы, сұхбатымыз арман қарай бір жақсы әсем әнмен әрлеп отырайық, содан кейін ары қарай жалғастырармыз. Келесі тыңдайтын әніміз қандай? Көпшіліктің аузында жүрген бір көңілді көтеретіндей бір әсем ән тыңдасақ мүмкіндік бар ма? Иә, жаңағы біздің бұрынғы композиторларымыздың, бұрынғы ақын сазгерлеріміздің әніне негізі жететін ән жоқ менің түсінігімше. Құрыбай Есеновтың «Жас қалам» деген жақсы бір ән орындап берейін. Ал кеттік. Кездесем ұрлана қара
жаныма балайма. Сен үшін менде бар бір дәле. Мен сені жаныма балайма. Сен үшін менде бар бір дәле. Есімде алғашқы салма кеш, ләзәттің тағдырын өзің шеш. Ләйліден айрылған мәжнөнде, дәл қазір менде жоғаны. Ләйліден айрылған мәжнөнде, дәл қазір менде жоғаны. Мен сені жаныма балайма. Сен үшін менде бар бір дәле. Ай, бәрекелді. Рахмет. Өнеріңіз өрге жүзе берсін. Рахмет. Марта, белгілі суретші Әбілхан Қастеев ағамыздың айтқаны бар еді. Мен сурет салуды әжемнің кезінен қошқардың мүйізіне қарап үйрендім деп. Сіз гитараны қалай үйрендіңіз? Гитараны осыдан бір екі жыл бұрын ба, бір қатты гитара ойнауға құлшынысым артып, гитара ойнағым келіп, гитараны сүймелдеумен ән орындағым келді. Ол кезде барып өзіме гитара сатып алып, осы ол кезде мен Құлансаз ансамблінде жұмыс жасайтын, сонда біздің шердерші Қалыбай дейтін жақсы талантты бала бар болатын. Ол гитарадың құлағында енді керемет ойнайды. Ол гитараны алып келіп, Қалыбай, мен гитара сатып алдым, сен маған гитара үйретші деп. Сол күнде жұмысқа гитараны алып барып, мен осындай әнді орындайым, сен маған осындай әннің аккордтарын видеоға мен түсіріп алайын. Сосын сенен үйреніп алайын деп сөйтіп сол Қалыбайдың ойнаған видеоға түсіріп алып үйге келіп қайталап одан кейін интернеттен қарап әйтеуір айтып бүйтіп жүріп үйреніп алдым. Енді қазір өзімнің қалаған әндерімді сүйемелдейтін жағдайдамын. Бұдан басқа неше аспаптың тілін білесіз? Мен домбырада ойнаймын және гитарада ойнаймын. Карантин басталғалы бері ағайынның көбінде той тұғманынан ажырап қалдық, бұрынғыдай шынайы күл алмайтын болдық, емен жарқын қуан алмай қалдық, бұл үндет қашан кетер екен деген сынды әңгімелер көп естейміз. Өзіңізді жақын арада ерекше қуаныш сыйлаған жағдай болды ма? Қашан қуандыңыз? Енді әр атқан таңымыз үшін Құдайға шүкір ғой, бірақ енді мен дәл қазір ешкім көңілді емес сияқты. Енді білмеймін, бір қалыпты көңіл күйдемін қазір. Бірақ қазір енді көп дүние ойландырады. Енді қазіргі кезде қоғамда болып жатқан жалпы адамдардың саған деген қарым-қатынасы, жалпы адамгершілік тұрғыдағы жаңағы жағдаяттардың көбісі қазір әсер етеді ғой. Енді қайтыс болған адамдар бар, өмірден өткен адамдар бар. Шынайы жүрегіңмен жақсы көріп сол адам дүниеден өтсе кәдімгідей құлазиды екенсің. Одан кейін шын жақсы көріп шын сыйлаған адамыңа ренжісең, ол да қатты әсер етеді екен. Енді білмеймін, қазір көңілшек болып кеттік па, әлде қазіргі кезең сондай ма. Енді бір өтірік күліп, өтірік жаңағы бақыттымын, өтірік қуаныштымын деп
білмеймін, мен өз басымды айта алмаймын, қалай бармын солай енді қазір. Бірақ енді бәрі өтпелі, бәрі орнына келетініне сенемін. Қашықтан байланыс үшін әлеуметтік желі деген 21-ші ғасырдың қазір ең бір озық үлгісі болды. Қазір міне қазір дәл қазір сізбен де сұхбаттасып отырғанымыз сол осы ғасырдың жемісі ғой. Біз әлеуметтік желіде соңғы уақытта Марта Төлепбергеннің діни әңгімелерді көп салып, діни уағыздарды бөлісіп жүргенін байқап қалдық. Бұл карантиннің жаңағы сізге осы өмір сүру салтыңызды өзгерткені ме, жоқ шынымен дінге өзіңіз бет бұрдыңыз ба? Жалпы өзі білмеймін, қызықпыз ғой негізі, дер кезінде ештеңені орындамаймыз мысалы. Сол себепті ол да бір мен өзімді өзім тәрбиелеуім шығар, ол да бір мен өзімді өзім қамшылауым шығар. Сондай жаңағы кемшіліксіз адам болмайды ғой, бәрімізде кемшілік бар. Ол енді бұл Инстаграм деген бір адамның өзінің бір күнделігі сияқты ғой. Сенің әлемің, ол сенікі, сен өзің көңіл күйіңді жасыра алмайсың, өтірік істей алмайсың. Мысалы бір дәптерге алып, бір жерге бір түртіп қойған сияқты әңгіме деп өзім түсінем. Бұл үшін біз Алладан ұлық емеспіз ғой, айналып келіп қандай жағдай болса да Аллаға жалбарынамыз, Құдайдан сұраймыз. Не нәрсе болсын, ол Алланың қалауынсыз құрайда сынбайды дейді ма қазақта. Бәрі осы Құдайдың қалауы деп ойлаймын. Кейде бір маған мынандай ойлар да келеді, осы бір індеттің болып жатқаны бекер емес деп. Біреу қолдан жасап жатыр дейді, анау дейді, мынау дейді. Қолдан жасаса да бұл Алланың қалауы да. Сол үшін біз бұдан бір ғибрат алуымыз керек сияқты. Бұдан бір неге бұндай дүние болып жатыр деген бір көп ойлануымыз керек сияқты. Осы тағы да енді мен керемет діндар емеспін, керемет бір дін танушы емеспін. Әр нәрсені ескеруіміз керек сияқты. Еш нәрсе тегін болмайды. Иә, еш нәрсе тегін болмайды. Егер Марта өнерге бет бұрмағанда қай саланың білікті маманына айналатын еді? Ол туралы ойланып көрмеппін мен енді. Егер өнерде болмасам, тігінші болар едім деп ойлаймын. Тігін машинам бар өзімнің. Бір кейде бір не болғанда бір қалағанымда бір деңелерді бір тігіп қоятыным бар. Қазір енді тікпей жүрмін, біраз болып қалды. Бізді тамашалап отырған барша көрермендерімізге дәл қазіргі уақытта сақтық шараларын өзіңіз жасап жүрген, сонымен бөлісіп, қазіргі халыққа да бір қалай айтамыз, кеңес дейміз ба, айта кетсеңіз. Өзіміздің замандастарымыз бар, құрбыларыңыз бар, сіңілдеріңіз, інілеріңіз бар деген сынды. Енді мен қазір өзім карантин басталғалы бері әр түрлі дәрумендерді алып қойдым өзіме. Енді соны карантин болмай әрдайым ішіп жүрсек болады ғой негізі. Енді дәл қазір осындай кезде қозғаламыз ғой біз негізі. Өз карантин басталғалы бері әр түрлі дәрумендерді ішіп жүрмін. Жаңағы жоғарыда айтып кеткенде сақтық шараларын қолданып жүрмін. Мен сіздерге де кеңес берер едім. D3 деген дәрумен алыңыздар, омега-3 деген дәрумен алыңыздар. Соның бәрін күнделікті ішіп жүріңіздер. Әр түрлі ағзаға пайдалы дәрумендерді алып ішіп жүрсеңіздер. Өздерің жақсы екен, қазір мен соның пайдасын енді сезініп жатырмын. Шаршау жоқ, тәрден жаңағы жақсы көңіл күйде оянасың, ұйқың да бір қалыпқа келеді екен. Сол таңертең тұрғанда бір қасық балмен жылы су ішіңіздер, ол ағзаны тазалайды екен әртүрлі жаңағы паразиттардан, шлактардан. Енді мен айтпасам да білетін шығар енді бәрі. Енді өзімнің қолданған жаңағы дүниелерімді айтып жатырмын. Барынша сақтық шараларын қолданып жүріңіздер, дәрумендерді алып ішіп жүріңіздер. Жақсы. Дегім келеді. Жақсы.
Бұның барлығы енді дәрігердің рұқсатынсыз босатылатын дәрумендер шығар. Ертең Марта Төлепберген айтты деп дәріханадан біреулер көрермендеріміз дәрумендерін алып алып, ол денсаулығына кері әсер етіп жүрмесін. Әрине, дәрігерге барыңыздар, сұраңыздар, енді мен айтты екен деп ішіп алмайтын шығар енді ешкім. Менің жеңгем өзі дәрігер, сол кісінің айтуы бойынша қабылдап жатырмын. Бұған дейін карантин басталғанша қыздар жаңағы артық салмақтан арылуымыз керек деп тамақты кішкене шектеп жүрді, алтыдан кейін ішпейтіндер, мына карантин бастап кеткеннен кейін жанның амандығы, тәннің саулығы деп тұрып, бірінші жаңағы құйрық майды да, етті де, сорпаны да ішіп жатты. Өзіңіздің тамақтануыңыз қалай болды карантин уақытында? Олай үйтіп қатты ағзаға жаңағы нагрузка, күш дейма, түсіруге болмайтын шығар енді. Ол күнделікті жемей жүріп, бір демде жеген кезде ол бәрібір ағза ол болмайтын сияқты менің ойымша. Енді мен карантин басталғалы бері артып салмақты тастадым, бірақ та бір арнайы диетаға да отырған жоқпын. Енді мен өзі жалпы табиғатында көп тамақ ішу деген жоқ. Ішсем бір сұйық тамақты ғана ішем, сорпа, сондайларды, салат деген сияқты. Бұл күнделікті қалай тамақтанам, әдеттегіндей тамақтанып жүрмін, бірақ та кәдімгідей осы карантинде ештеңе істемей, үйде қозғалмай жатсақта да енді азып кеттім, азып жатырмын. Бұрын енді арнайы диета ұстағанда өстіп аз алмайтынмын. Қазір білмеймін енді дәрумендер әсер етіп жатыр ма, білмеймін. Жақсы, Марта, біздің сұхбатымызға да жарты сағаттан астам уақыт болған екен. Біз анау облыс орталығының сахнасынан сіздің асханаңыздан бірақ шықтық, байқасаңыз. Енді бүгінгі сұхбатымызда тағы да бір сіздің тамаша әсем әніңізбен аяқтайық. Тағы да Базарбай Жұбаниязовтың бір тамаша көп қарадым суретіне деген осы ән маған өте қатты ұнайды. Мен оқырмандарыма да ұнайды, сол сіздерге орындап беремін. Бәрекелді, сізді күткен, сізді аңсаған, сізді сағынған көрермендеріңізге сағындырмай өстіп әсем әніңізді шырқап сұхбат беріп тұрыңыз. Бүгін бізге сұхбатымызға келіскеніңізге, онлайн байланысқа шыққаныңызға алғысымызды білдіреміз. Көрермендерімізге айтарыңыз болса, мархабат.
Енді сыйлап, құрметтеп, елеп, ескеріп, осылай онлайн сұхбатқа шақырғандарыңызға сіздерге мың алғыс. Телеарналарыңызға творчестволық табыс тілеймін. Баршаларыңызға амандық тілеймін. Осы Алматы облысының тұрғындарына, бәріне осы індеттен аман есен құтылып, мамыражай өмірге қайта келейік. Дендеріңіз сау болсын, сақтанып жүріңіздер, әрдайым тек қана жақсылықтарда жолыға береді. Үлкен рахмет, ел аман жұртыныш, кең уақытта емен жарқын жүздесуге нәсіп етсін. Сау болыңыз. Yeah. Рахмет. Сау болыңыздар. Қадірлі көрермен, бүгінше осы, мен өздеріңізбен келесі хабарға дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.